Қазақтың әр даласының тасын түртсең, тарихы сөйлейтіні белгілі. Осындай кең атырапты байырғы қазақтар ат жалында қорғап қалды. Ал қазіргілер де сол даланың иесі екендігін дәлелдеп келе жатқандай көрінеді. Арғымақтар аламаны қазақтар жылқыны ең алғаш тізгіндеген Ботай қонысынан басталды. Бәйге әдегеннен ақ тартысқа толы болды. Ауыздығын қарш-қарш шайнаған қазанаттардың болат тұяғы боз даланы шаңға көмді. Жел ұшақырым өттік, 5-ші болып келе жатырмыз. Әлгі асықпаған арбамен қоянға жетеді, ақырын-ақырын бұл енді 25 шақырым емес, 30 шақырым емес, 500 шақырым дегенге аттың күшін сақтап, сол аттарды осы 500 шақырымға күшін тең бөліп қою керек қой. Жорық жолының ережесі бойынша шабандоздар бір күнде 100 шақырымды бағындыруға тиіс болды. Таңғы 7:00-де басталған аламанда қатысушылар әр 50 шақырым сайын аялдап отырды. Бұл уақытта аттар тынықты, шабандоздар да бой жазды. Қиын болған жоқ, өткені біз ауылда жүрген кезде өзіміз атқа мініп дайындалған болатынбыз. Бір күнде 40 километр, 50 километр жүріп, арасына 2 сағат салып демалғаннан кейін қатты қиын болған жоқ. 50 километрді бөліп-бөліп шаптық. Ұлы дала жорығы бәйге марафонында қазақстандық 9 құрама, шетелден 8 команда бақ сынады. Тілі бір болмаса да түбі бір түркінің ұрпақтары осылайша бір арнада тоғысты. Күндізгі бәсекеде қарсылас болғанымен кеш ауса бауыр болып, әңгіменің көрігін қыздырып, сыйластықтары нығая түскендей. Жұмыстар жақсы болды, бізде 2 ай дайындалдық. 2 ай қалғанда ұқтық, что 5 шақырым болады екен деп. Шолайын дайындандық. Өзіше сынақ жазадық 300 километрге. Шондан таңдалған аттарды алып келдік. Жорықтың бастапқы 3 күнінде алдына қара салмай рекордтық көрсеткішпен шапқан қырғызстандық тұлпарлар бірте-бірте шабысынан жаңылды. 400 шақырымнан кейін жарыс жолынан шығып қалды. Сайыстың 5-ші күніне дейін шетелдік 7 топ уақыт бойынша жолда қалды. Соңғы күн шешуші сәтке ел намысын қорғайтын 8 құраманың сәйгүліктері мен ресейлік Қабардин-Балқар қазанаттары қалған еді. Бағы мен бабы қатар шапқан ресейлік команда үшін соңғы күн олжалы болды. Аралық есеп бойынша біріншілікте тұрған алматылық арғымақтардың арыны басылып қалды. Сол сәтте кавказдықтар екпінін үдете түсті. Бір қызығы, ағылшын араб тұқымы будандасқан аттарды қыздар тізгіндеген. Соңғы 50 шақырымда қарқын қосқан шабандоз арулар уақыт айырмашылығымен үздіктердің алдына шықты. Біз үшін де, жылқыларымыз үшін де бәйге қиын болды. Өздеріңіз көрдіңіздер, 450 шақырымнан 4 ат болып шыққан едік. Оның біреуі өкінішке қарай жете алмады. Сонда да біз өкінбейміз, себебі жеңіске жеттік. Қазақ даласы өте тартымды, кеңдігіне көз жетпейді. Айтулы сайыста бізді жеңіске жетеді деп ешкім ойлаған жоқ. Десе де біз өзіміздің мықтылығымызды дәлелдедік деген пікірдеміз. Осылайша Қабардин-Балқар командасы 500 шақырымдық аламанның алдынан көрінді.